Сәлем, Қазақи бала ТВ-ге қош келдіңіз. Баяғыда бір әсем патшалықта жас ханзада өмір сүріпті. Ол нағыз ханшаға үйленуді армандайды. Сол үшін ханзада жер жүзін аралап, өзіне лайық қалыңдық іздеуге аттанады. Ол көптеген әдемі ханшаларды кездестіреді, бірақ ешқайсысын нағыз ханша деп ойламайды. Ақыры ханзада шаршап шалдығып өз сарайына қайтып келеді. Ол арманының орындалмағанына қатты қайғырады. Бір кеште аспанды қара бұлт торлап, найзағай ойнап, қатты дауыл басталады. Кенет сарай қақпасын біреу қағады. Сарай алдында жаңбырдан малмандай су болған бір қыз тұр екен. Патша есікті ашып, қызды сарайға кіргізеді. «Кіріңіз, қымбаттым». Қыз өзін нағыз ханшамын деп айтады. Мен нағыз ханшамын. Ханым қыздың сөзін тыңдап, оны тексеруді ойлайды. Ол кереуеттің астына кішкентай ғана бұршақ дәнін қояды. Оның үстіне жиынба төсенішпен 20 жұмсақ көрпе салады. Сол түні қызды осы төсекке жатқызады. Бірақ қыз түні бойы ұйықтай алмайды. Таң ата сарай тұрғындары дастарқан басына жиналады. Мен түні бойы ұйықтай алмадым. Бір қатты нәрсенің үстінде жатқандай болдым. Барлығы таң қалып қалады. Сонда бәрі түсінеді, бұл қыз шынында да нағыз ханша екен. Сөйтіп ханзада армандаған ханшаға үйленеді, ал бұршақ дәнін мұражайға сақтауға қояды. Ханзада мен нағыз ханшайым бір-бірін тауып бақытты өмір сүріпті. Сәлем досым, ертегі ұнады ма? Арнаға тіркеліп қоңыраушаны басып қой, сені тағы да қуантамыз. Сау болыңдар балалар, келесі кездескенше!